Ал сәлем достар. Бүгін біздің каналымызда новый видеоролик. Біз бүгін 24 сағат далада қыстың күні өткізетін боламыз. Міне далада осындай қыс. Айналаның бәрі. Жер гололед үшін мұз, мынандай мұз болып тұр. Міне қар кеше ғана тоқтады. Осындай қыс болып тұр. Енді біздің қыс, Кентаудың қысы максимально осындай. Біз алдыңғы 24 сағат даладаны кішкене жылылау кезде түсірдік. Ол кезде 29 ноябрь болатын тұғын. Ал қазір январдың қаншасы әлі? Январдың 10-ы, иә. Январдың 10-ы түсіріп жатыр. Айдош, мына мұзда ше шанамен сырғанаған келе ме? Иә. Қазір мына сырғанатамыз. Қазір Әділет екеуміз базарға барып, Әділеттің любимый булочкасын алып жейтін боламыз. Және де бізбен бірге болыңыздар. Достар, біз базарға келдік. Міне біздің базар, короче. Осылай жаяу келдік, біздің үйге қатты алыс емес. Кеттік, Әділеттің любимый булочкасын алайық осы жерден. Осы жерде міне білмей самса деген жер. Міне осылай ішке кірмей алып жатырық. Сыртында міне. Қанша теңге болды? Қазір төлеймін. Міне достар, біз осындай аллейкада отырмыз. Осындай сухой жер тауып алдық. Қар жоқ жер. Қар болған еді. Осы Әділет құлағымен сүртіп жерді. Міне бізді аллейкамыз көрсетіп жіберейін. Осындай дом, мына жол әдемі. Сіздерге, кстати, достар, осы сумкамда не бар, соларды көрсетіп жіберейін. Обзорчик кішігірім обзорчик. Одан бұрын, кстати, достар, бізге подписаться етуді ұмытпаңыздар, достар. Алдыңғы видеода айтқан болатынмын, бізде 90% адам без подписки көреді екен. Сол үшін подписка батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Ал міне, достар, сіздерге сумкамда не бар, соны көрсетіп кетейін. Мына термос. Қайнаған су бар ішінде. Кофе ішу үшін. Мына жағында осы кофелер, міне. Кофелер. Ал мына жағында міне осындай тәтті-пәтті круассаны. Бағана үйден алып алдық. Максимально кірмей жатырық қой магазинге. Міне осындай майонез, кетчуп. Нан алдыңыз, ә? Сосын нан емес, бутерброд алдым, міне. Лепешка ішінде осындай колбасалар. Бәрін, достар, үйде дайындап қойғанбыз. Осының бәрі, ешқандай магазинге кірген жоқпыз. Ертең азанға дейін осы далада жүреміз ғой. Құдай қаласа. Ал міне біз кофе демдеп алып, булочкамызды жеп отырмыз. Жылыну үшін, е? А то қатып қалдық. Міне, ну енді особо қатқан жоқпыз, бірақ нормально. Пока бәрі жақсы. Ал міне, достар, үй жаққа келдік. Әділетті қазір шанамен сырғанататын боламын. Рахаттанып тұр. Мен де сырғанайын сосын, е? Әділетке қызығып тұрмын что-то. Алып кеттік. Го, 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 го. Ойбай. Еш, мен сырғанатшы енді. Ал міне, достар, енді мен кезегім. Достар, кстати, бұл шанашы. Бұл шана менің кішкентай, Тамик осылай кезінен бар. Одан ше Гүлзат әпшенің кезінен де бері бар. Осы шана, мына шана. Сол үшін ғана орталары быт-шыт болып кеткені. Ал, Айдош, кеттік. Кайф, балалық шақты еске түсіріп жатырмын. Го, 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 уа! Ай, ха-ха, Әділет, ха-ха. Мен айдап отқан жоқпын. Осы жерге қадам қалдық. 2, 3. Ал, достар, міне мына шанамен новый техника көрсетемін. Біздің балалық шақтағы техника. Үй тартып алыңыздар. Мен жүгірсем тезірек қой. Мен обычно жүрмін, бірақ дұрата. Ой, ой. Дрифт. Кішкентай кезде күш шығатын еді, қазір енді салмақ ауыр болғасын барып қиын ғой, қойып қоймала. Ал мен техникамен енді әлі түсін деп, давай, Әдіш. Ой, мен шығарған ғой өтірікші. Давай, давай, давай. Әлі скорпион сияқты онды. Шаян сияқты Әдіш. Давай, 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 давай. Итеріп жіберейін ба? Ой, тағы тасқа тіреліп қалды. Ой, Әдіш, мен күштірек сен, ол сенен қарағанда. Дым шанада сырғанай алмайды екенсің. Бір-бірімізді сырғаната берейік, одан да. Ал міне достар, біз шана уже теуіп болдық, шаршап кеттік. Уже обедке сағат 1 болды. Біз обедімізді ішіп алайық құрсын, а то май кетті ғой. Қарнымыз ашып кетті. Бағанан бері уже қанша рет уже шанамен сырғанадық. Энергия кетіп қалды. Міне біздің обедтің, біздің столы, короче, өйстіп отырып жеп отырық. Кетчуп, майонез, бутерброд, осындай круассандар, кофе. Рахат қой, Жер уже еріп жатыр. Санада сырғанамай жатыр ғой. Осыдан кейін паркке барайық. Паркте мен күшті жер білемін. Андай дене шынықтыратын жер. Соға апарамын сені. Тамақ жеп алайық. Ас болсын, Әділет. Рахмет. Мен де жейін. Достар, біз обедімізді ішіп болып осындай бір ойын алаңына келдік. Әділет күш келе салып качеляға отырып алды. Маған қараңыздаршы, мына типа, ана градусная линейка деген бар ғой. Сондайға арнап істелген екен. Мына 180 градус, ана жақта 0 градус, ана астындағысы 90 градус. Әділет, мына жақта тағы да сырғанақтар бар екен, бұлармен де сырғанасай. Мына жақта кешке дейін жүретін сияқтымыз ғой. Әділет, қарашы, мына жерге бойыңды өлшеші та. 150 сантиметрге дейін екен. Кәм? Қаншасың сен сонда? 185 екенсің. Кел, астына сырғанасай да. Ана жерден. Әділетке күшті жер болды ма? Вспоминаем детство. Вспоминаем детство, да. Маған сырғанауға болмайды, жарып түседі енді. Давай. Бам-бам етті. Күш кеттім ғой. Ал енді Әділет мына жақпен шығып, в общем, өйстіп барып, мына сырғанақтан түсуім керек. Давай. Ты сможешь, Әділет. Ана жіп негізі ұзын болған ғой, мына жіп ше. Давай, давай, давай. Ты сможешь. Уй. Ой, красава, өйстіп шығып кет. Аха, аха, аха. Ай, молодец. Аха, давай енді. Былай. Былай түс. 90 градусов. Давай. Уй. Бам етіп отырған. Ал достар, біз бағанағы площадкада уже біраз ойнадық ше. Енді осындай жерге келдік, мынандай турник, мынандай, мынандай, короче. Ал мына мы это. Осы жаққа келдік. Сағат примерно обедке 3. У, красавчик. Әдіш, нашттен ше, нашттен мініп, найхайын жете алсаң ше, мен саған 5000 теңге беремін. Ол мен оңай ғой. Кәй, көш ал. Станчика. Ал, давай. Бір. А, до конца, найхайын. Аха, аха. Охы, жете алады екенсің ғой, ә? Е, 5000 теңге. Сенікі. Мен сіз көрші та. Нашеттен, нашкені жете аламын, оны до конца, короче. Давай. Міне қараңыздар, достар, нашеттен до конца жетемін, короче. Давай. Аяғыңыз не касаться должен. Не касайтесь. Жеттім. А, қол мұздай кетті. А труба жаман мұздай. Басым қар-қар болды. Ничего, осы жерде ұйықтап қалайын ба? Давай. Мұны қараңыздар, ниндзя сияқты тұрмын. Міне кешке сағат 7 болды. В общем, міне дала, площадь. Вау, ой, вау, дала, кайф болып тұр. Бізде қыс болған соң барып енді тез қараңғы болады. Сағат 7. Жатамын мына шетке. О, кән секірсем. Ой, қолым ғой. Мына дала салқын болған соң адам аз далада. Міне біздің Кентаудың елкасы. Сізге елка көрсетіп кетейін, площадьті көрсетіп кетейін. Осындай подарок бар, подарочек. И ана жерде 2024 деген жазу. Міне. Біздің Кентаудың площадына обзор сіздерге. Әлі саған подарка. Міне. Ой, спасибо. Күшті подарок ма? Дала қап-қараңғы, как будто сағат 7 емес, бір 12 сияқты, как будто. Күшті болып тұр. Негізі қарны ашты, иә, Әділет, ә? Бағанадан бері жүре беріп қарны ашып кетті. Бір бәле жей алмасақ болмайды. Әділет, не жейсің? Лаваш. Лаваш дейді. Мен де қарсы емеспін бұл ойға. Азаннан бері жүре беріп, уже кішкене салқын болып жатыр. Бағана кішкене жылырақ еді. Кеттік онда лаваш болса лаваш жеп алайық. Жаяу кеттік енді. Ал достар, әлі лаваш жеп болған соң барып ең қызығы қай жаққа және де қалай қонатынымыз қызық болып тұр. Иә, Әділет, ә? Достар, сіздерге, кстати, біздің паркімізді көрсетіп кетейін. Міне осылай жап-жарық біздің парк. Әдемі болып тұр. Кайф. Әділет мына жаққа секіремін дейді. Ойбай. Екінші рет секіріп жатыр. Қазір секірген де жоқсың ғой, сен әшейін жата салған ғой барып. Өтірік секіру ғой мынау. Өтірік деген. Мына қараңыздар, біздің паркты қазір осы жаққа келіп тамақ жейтін боламыз, достар. Патронды түсіреміз қазір. Кеттік. Кеттік, Әділет. Әлі жатыр анау. Ал достар, міне лаваш алып жерге келдік. Алдыңғы видеоны білесіздер. Мына жерге келіп, біз ше келдік, в общем, жабық тұр еді ғой. Ой, жабық екен ғой. Сол жаққа келіп, қайта лаваш алайын деп жатырық. Міне қазір көретін боласыздар. Вообще тайғақ абайла. Ана достар, заказ бердім, ішіне кірген жоқпын. Даже басымды да кіргізген жоқпын. Комментті көп адамдар айтты, в общем, көп адам дегенде бір екеу ғой енді. Кірдің ғой, басыңды кіргіздің ғой деп, басымды да кіргізген жоқпын бұл жолы. Әдіш біз далада өйстіп жарап, бетіміз қызарып жүрсе, қарасаң ана адамдарды. Помещениенің ішінде отыр жылынып. Кайфпен отыр. Ал біз осы жаурап жүріп, аяғымыз қатып қалды. Менікі нормально. Бірақ қалың носки киіп алғанымыз дұрыс болып қайта. Ал достар, біз лаваш күтіп жатқан уақытта ішіміз тұтас үшін осындай бір ойын таптық. Давай, Әділет, әше сырғанауымыз керек үшін мына мұзда. Ана жақтан жүгіріп кел, давай. Осы жерде тұр енді, осы жерде тұр. Мен сенен асуым керек енді, иә. Ал достар, қараңыздар, Әділет асып кетеді. 4 метр ғой примерно. Расында, мына жақтан, қарай, сен әшейін асып кеттің ғой. Конечно, сіз менен. Сіз, ай, сіз менен дәусіз ғой. Міне заказымыз дайын болды. Бізге сыртқа шығып берді, міне. Ішке кірген жоқпыз. Түсіріп үлгермедім просто. Паркке барып, вау, дәу-дәу екен, еще. Иісі күшті ғой. Иә, кеттік, жейік. Еще әлі термосымызда әлі су бар ғой. Соған үшін кофе істеп ішуге жылынып кішкене кеттік. Ал міне достар, паркке де келіп қалдық. Жап-жарық паркімізге де. Уже сағат 8 болып жатыр. Міне біз болсақ, анда сухой не таппай жатырық ше, скамейка. Мынаның бәрінің үстінде қар бар. Қайтып отырасың оларға? Сухой. Кән? Мынау тұр, е? Болды, соған барып отыру керек. Ал міне достар, міне орнымызға орындығы балдық. Әділет кофе дайындап жатыр. Қарны аш па, Әділет? Негізі достар, мына салқын кезде ше, шынымен де жаман қатты қарны ашады екен. Алдыңғы рет жиырма төрт сағат далада да бүйтіп қарнымыз ашпап еді. Что-то қазір қатты қарны ашып жатыр кәдімгідей. Андай салқын болған соң барып дене, организм жылыту үшін денені ше, энергияны көбірек жұмсайды да. Сол үшін тамақ көп жеу керек. Ал міне кофемізді дайындай берейік. Салқын күнде кофеге, ыстық кофеге не жетсін? Иә. Иісінде күшті. Осындай кофе мен лавашқа не жетсін. Айтпақшы, термоста судың температурасы қанша күн тұрса да бір қалыпты тұра береді. Ойлап қалмаңыздар, үйден алып шықты деп, үйге кіріп шықты деп. Жай айтып қояйын дегенім ғой. Ал міне Әділет лавашы бастап кетті. Ал мен кофемді ішемін. Бірінші кофе ішпесем ше, что-то жаурап жатырмын. Әділет терминатор екен, жаурамайды. Қатты ыстық. Міне мен организм готов к этому. Ойбай, сен менен арықсың ғой. Менен арық, еще айтып жатқан түрің қара, мен организм суықты қаттырақ ұстайды деп қояды. Қаттырақ шыдайды деп қояды. Ас болсын, Әдеш. Рахмет. Сағат 8 болды. Сағат 10-дарда ұйықтайық біраз жүріп. Міне достар, мен де лавашымды жеп бастап кеттім. Ал Әділет айтады, мен лаваш жемегелі уже 3 ай болды деп. Ұмытқан шығарсың просто. Әділет, біле білсеңіздер, лаваштың ше қасы жауы ғой. Лаваш тұрса ше 5-ақ минутта тауысып тастайды. Егер де қалаларыңызда лаваш жеуден жарыс болып жатса, Әділет шақырыңыздар. Бірінші орын алады Әділет. Міне достар, әне міне дегенше уже сағат 9:30 болып қалды. Ал біз қаланы аралап, бері аралап, үшін ешқандай да қонатын жер таппадық далада ше. Еще опасаяны, ана қонатын жерде ше. Ана паркке қонам десек уже ана жақта ішіп алғандар жүреді да. Кішкене біртүрлі тағы ұйықтап жатқан кезде бізді тонап кетсе да. Сол үшін бастарманың астында үшін үйде бір кровать бар тұғын, сол жақта ұйықтаймыз деп шештік. Бірақ үйдің ішіне кірмейміз. Қазір көрсететін боламыз қазір ол тапчанды. Ал міне достар, міне үйге келдік. Мына бағана айтқан тапчан міне далада тұр. Міне дала. Ешқандай да үйдің іші емес. Міне үйдің ішіне кірген жоқпыз. Міне осы жаққа қазір мамадан көрпе сұрап, көрпешемен, жастықпен сұрап, осы жақта қонатын боламыз азанға дейін. Осы дұрыс деп ойладық. Иә, ал міне достар, осылайынан төсек салып алдық. Мына кроватьқа әдемілеп тұрып, әдеш жаурап отыр. Мына көрпені 2 қабаттап жауып жатыр. Мына ненің темірі деп интересоваться етіп жатсаңыздар, достар, білесіздер, бізде бұрын магазин болған, женский магазин, көп жасарың шоп деген. Соны тапқанбыз, и соның темірлері осы жерде тұр. Типа склад, мини склад. Қой, ұйықтайық онда, иә? Ал міне достар, мен де жаттым. Қазір жылынады, бірақ көрпе біріншісі мұздай болды. Қой, Әділет онда қайырлы түн. Иә, қайырлы түн дейді. Біз де ұйықтайық құрсын. Достар, в общем, қазір түнгі сағат 2 болып отыр. Әлі тоқтап жатыр мына жақта. Ал бірақ мына жақта ше огородта бір бөле тұрған сияқты как будто. Қорқынышты. Челси сен ба? Челси деген мен итімнің аты Челси. Ешкім жоқ сияқты. Біреу тұрса үретін еді. Қой, ұйықтайын, азан ерте тұру керек. Міне достар, біз ұйқымыздан тұрдық. Азан сағат 8:30 болып жатыр. Міне төсегімізді жинастырып жатыр. Қазір наконец-то үйге кіретін боламыз. Кеттік, Әділет, көрпешелерді ал, үйге кіріп кетесіз. Жылынайық. Міне достар, үйге кіріп бара жатырмыз. Ой. Не деген жылы. Ох, не деген рахат. Кайф еді ше. Ох, десе анау диванға барып жатқым келіп отыр. Ал сіздер, достар, если осы видео ролик ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыздар, және де подписка жасауды ұмытпаңыздар. Және де комментке өздеріңіздің идеяларыңызды және де ұсыныстарыңызды жаза кетіңіздер.